Біреудің дене мүшелері өзгенің өмірін құтқарды. Павлодарда инсульттан көз жұмған 31 жастағы ер адамның ішкі ағзалары 5 адамға сәтті ауыстырылды. Ота Қазақстанның бірнеше хирургиялық орталықтарында жасалды. 16 мамыр күні таңы ертен өте жоғары қысыммен 31 жастағы ер адам ауруханаға жеткізілген. Дәргерлер тыныс алуы нашарлаған адамға магниттік резонанстық томография жасап үлгермепті. Науқас бірден жан сақтау бөліміне жатқызылып, жасанды тыныс алу жүйесіне қосылған. Келесі күні адамның миы жұмыс істеуін тоқтатыпты. Қайтыс болған адамның ішкі құрылысын алу үшін туыстарынан рұқсат алынған. Родственникам, когда начали говорить в плане трансплантологии, дереу туысқандарын шақырдық. Әрине, оларға науқастың өмірден өтуі үлкен соққы болды. Трансплантация жайын естіген кезде шешім қабылдауда қиын болды. Бірақ баласының органдары басқа адамдардың өмірін сақтап қалатындығына келісімдерін берді. Жігіттің өкпесі, жүрегі, бауыры және екі бүйрегі алынды. Трансплантация бірнеше қалада өтті. Науқастың бауыры Алматы қаласындағы ауыр диагнозбен 1,5 жылдан астам кезекте тұрған 38 жастағы науқасқа салынды. Дәрігердің айтуынша 6 күннен кейін емделушінің жағдайы жақсарған. Елімізге танымал хирург Болатбек Баймаханов өз тәжірибесінде 165 рет бауырды ауыстырған маман. Павлодар қаласынан соңғы 5 жылда айтып өтсек, мен бір донорлықтың бір жақсы бір дамып жатқан бір облыстардың бірі. Қайтыс болған адамның бауырын біздің клиникаға дүйсенбі күні сағат түскі 1-де алып келінді. Сағат 3-те, 2 сағаттан кейін бұл бауырды уже қанға ауыстық. Жалпы операция уақыты 6 сағат болды. Қазақстанда 2727 адам ағзаны ауыстыруға кезекте тұр. Ал Павлодар облысы бойынша 99 адам. Оның ішінде балалар да бар. Павлодарская область – это уже 11-й случай. Павлодар облысында 2016 жылдан бастап 11 рет трансплантация жасалды. Ал бұл жағдай осы жылы Қазақстандағы алғашқы сәтті трансплантация жасалған ағза. Барлық қайтыс болған адамдар донор бола алмайды. Өткен жылы өңірде трансплантация жасалған жоқ. В том году мультиорганных заборов было всего 9. Елімізде Алматы, Нұрсұлтан, Шымкент, Ақтөбе қалаларындағына трансплантация жасалады. Бүйректі барлық қаланың мамандары ауыстырса, бауырды екі қалада, ал жүрек пен өкпені тек бір қалада ауыстырады. Айыл Мұрахымжанова, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.